Сәлеметсіз бе. Ой. Не казахом разговариваете, на казахском языке. Проезд бесплатно, Руслан. Ты у нас не Владислав, казах. Жасың нешеде сен? Менің жасым 25-те. 25-те. Қай жақтысыз? Өзбекстанның өзінен ба? Иә. Қай жерінен? Ташкент. Ташкент? Па? Өзім қазақпын ғой мен. Наш друг Руслан согласился поучаствовать в нашем эксперименте. Руслан, вы готовы? Здравствуйте. Здрасте. Сәлеметсіз бе. Ой. Здравствуйте. Не казахом разговариваете, на казахском языке. Проезд бесплатно, Руслан. Ты у нас не казах же, татарин. Еще че, қазақ тілін бала кезінен білесіз бе сіз? Жоқ. А қалай үйрендіңіз? Осылай сөйлесіп. Қай жақтысыз? Өзбекстанның өзінен ба? Иә. Қай жерінен? Ташкент. Ташкент. Мына жақта көп болды ма тұрып жатқаныңызға? Иә. Қанша жыл болды? 10 жыл. 10 жыл? Иә. Ал есімің кім болады сенің? Менің есімім Владислав. Владислав, жасың нешеде сенің? Менің жасым 25-те. 25-те. Сөйлем білесің қазақша? Кішкене. Не казахом разговариваете, на казахском языке проезд бесплатно. Я же не умею. Қайдан үйрендіңіз? Мектептен? 16 тысяч. Жоқ, жоқ, қайдан білесіз қазақ тілін? Ой, жоқ. Жоқ. Где вы научились казахскому языку? А, ну как в школе. Ну, на казахском отвечайте. Ну, не, а. Есіміңіз кім болады? Атыңыз кім? Менің атым Катя. Көп болды ма сөйлеп жүргеніңізге қазақ тілінде? 10 жылдай. Өзім қазақпын ғой мен. Чё? Руыңыз кім? А, руым Қараесек, орта жүз арғын. Не болып істейсіз мына жерде? Рахметте істейсіз бе сіз? Жоқ, жоқ. Шаштараз. Шаштар, а, парикмахерсіз бе сіз? Иә. Мужской стрижка қаншадан сіз? 3 мың. 3 мың? 3 мың. 3 мың теңге ма? Иә. Былай қазақ тілі мен негізі өзбек тілінің айырмашылығы көп емес, иә, былай түсінуге болады, иә, қазақ. Болады. Өзің қай жақтікі боласың? Өзім Шымкенттен боламын. Шымкенттен боласың. Осы жақта тұрып жатқанына қанша жыл болды? 10 жыл. 10 жыл тұрып жатсың ба осы жақта? Қазақ тілін қалай сол Шымкентте үйрендің ба? Жалпы қазақша мектеп бітірдің ба әлде? Жоқ, орыс тілін мектебін бітірдім, орысша класс. Білмеймін, өзім осылай туған жерінен, наверное, иә, ол Шымкенттен, наверное, достарым Менталитет. барлығы қазақ, менталитет сондай, білмеймін, осыдан шығар. Ертең жол- Начнем разговаривать, я сразу застряну. Жалпы сіз қазақ тілін қалайдан үйрендіңіз? Жұмыстан, бала кезден? Сіздер татарларда ру жоқ, иә? Қай жақтан келдіңіздер? Мен Орал жақтан келгем. Орал? А, Батыс Қазақстан облысы. Былай қазақшаны негізі былай өзіңіз үйрендіңіз ба? И әлде былай жұбайыңыз үйретті ме сізді? Достарыңыз бар ма әлде қазақтар? Бар, бар. Солардың арқасында үйрендіңіз, иә? Иә, иә. Қиын болды ма үйренуге қазақ тілін? Жоқ, жоқ, жоқ. Өзің қалай ойлайсың, жалпы Қазақстанда тұрып басқа ұлт болсаң да қазақ тілін міндеттісің ғой білуге, иә? Міндетті, иә? Әрине. Әрине. Өйткені сол мемлекеттің тілін білуге, иә? Конечно, осы жерде тұрып қалай өз тіліңді білмейсің? Өз тіліңді білу керек ең бірінші. Руслан, давай. Бесплатный проезд нам надо. Есіміміз бірдей екен, менің де есімім Руслан болады. Я не знаю. Тезка деп айта ма? Тезка. Иә. Негізі өзі қалай ойлайсыз, дұрыс па осындай істеген проекттерді? Дұрыс. Для того, чтобы язык развивался, нужно, чтобы он был единым. Қалай ойлайсың, мынадай осындай проекттерді негізі тіл дамытуға былай ниеттелген ғой, тағы да қандай проекттер ашуға болады, мысалға, тілдерді дамыту үшін, қазақ тілін дамыту үшін өзің бір ойларың бар ма? Осы тіл дамыту туралы проект дейсіз ба? Иә. Осы қазір көп көп жерде жазылып тұр ғой, бізде остановкаларда қазақ тілі, орысша сөздер, қазақша сөздер, сондай суреттерді ма, қалай айтайық? Суретті көбейту керек, иә иә. Көбейту керек. Солай ойлап тұрмын. Ана фотографический память секілді Иә. болады дейсің ғой, иә? Иә, фотографический память сол оңай болады адамдарға. Дәріхана, аптека, мысалға, магазин, Иә. дүкен секілді, иә, сондайлар, иә. Тәте, төлемей қойыңыз, рас айтамын, төлемей қойыңыз. А, неше жастасың?